Ассалаумағалейкум қазақ елі, қалдарыңыз қалай? Жалпы бұл видео сіздер үшін өте тиімді болмақ. Себебі мен арестта тұрған кез келген мүліктерді нарықтан төмен суммада сатып алу жолдарын айтып беретін боламын. Мысалға бізде кез келген Халық банк, Жусан банк, Каспий банк сияқты қазақстандық банктер тарапында арестта тұрған пәтерлер, жерлер, автокөліктер бар. Бұлардың барлығын банк не істейді? Сатылымға шығарады. Осы сатылымға шығару бойынша мен сатып алудың екі жолын сіздерге көрсететін боламын. Ең бірінші бұл колеса арқылы, қарапайым өзіміз күнделікті кіріп жүрген колеса, ал екіншісі ЕТП әділет деген аукцион порталы бар. Осы аукцион порталы арқылы сіз аукционға қатысып автокөліктерді сатып ала аласыздар. Ол қалай жүреді? Қазір сіздерге толықтай көрсететін боламын. Жалпы бұл видео сіздерге және сіздердің таныстарыңызға өте тиімді болмақ. Сол себепті достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер, лайк қалдырыңыздар, комментарий жазып кеттіңіздер. Енді қазір бірден сіздерді порталдың ішіне кіргізейік. Міне қарасаңыздар, бізде колеса порталы. Бұл жерде міне легковые кіреміз, расширенный поиск және төменгі жағында что ищем деп көрсетілген. Бұл жерде сіздер кодтарды енгізу керексіз. Яғни Алматы қаласы бойынша 501 502-503. Міне бұл Алматы қаласының коды. Әр қала бойынша, бізде Қазақстанның қалаларының 7-8 қаласы бойынша осындай кодтар бар. Барлық кодтарды біз төменге жазып кетеміз. Сіздер осы арқылы өздеріңіздің қалаларыңызда қандай арестті автокөліктер шығып тұр екен қарап көре аласыздар. Мысалға міне Алматы қаласы бойынша 264 объявление шыққан екен. Қазір мен басып көрейін. Міне мысалға мына жерде қарайтын болсаңыздар, Lexus, Chevrolet Cruze, Lancer деген сияқты, Toyota Camry'лар тұр. Мысалға Toyota Camry 2014 жылғы бізде 50 Toyota Camry'де. Шығып тұрған сумасы 8 миллион теңгеге қазір осы штрафстоянкадан сатылымға шыққан. Нарықта орташа бағасы қараңыздар 9,9 миллион теңге. Бұл автокөліктің, яғни 2 миллион теңге нарықтан төмен суммада. Фотосын бір қарап өтейік. Бұл автокөліктің қараңыздар, іші бары таза. Алматы қаласында штрафстоянкада тұрған автокөлік. Сіздер бұл автокөлікті барып, жағдайы қандай, техникалық состояниесі қандай, кузовында ешқандай покраска жоқ, барлығын алдын ала көресіздер. Автокөлік ұнаса, осы 8 миллион теңге сатып ала аласыздар. Сонымен қатар тағы бір жағымды жаңалық деп те айтсақ болады. Каспий банк, бұл Каспий банк арқылы сатылымға шыққан автокөлік, міне первоначальный взнос 10% деп көрсетілген. Яғни сіздер 10%, 800 мың теңгесін толықтырып, қалған сумманы Каспий банк арқылы кредитке ала аласыздар. Каспий банк өзінің аресында тұрған автокөліктерді, міне осы автокөліктердің барлығын сізге одобрение береді. Мысалы, қарапайым колесада басқа шығып тұрған автокөліктерді өздеріңіз жасап та көргендеріңіз бар шығар араларыңызда, Каспий банк көп одобрение бермей жатыр. Ал именно бұл Каспий банк өзі арестқа шығарып тұрған автокөліктердің барлығына сізге одобрение жақсы береді. Сол себепті осы арқылы ала аласыздар. Бұл бір плюсы. Сонымен қатар бұл автокөлікті зерттеп алуымыз керек. Мысалға, бұл автокөлік 8 миллион теңге шығып тұр. Бірақ та бұл автокөліктің бөлек штраф налогтар болуы мүмкін. Оларды біз қалай зерттейміз? Сіз осы штрафстоянкасына барасыз, хабарласу арқылы барған кезде сол жердегі сотрудниктер сізді база бойынша тексеріп береді. База бойынша бұл автокөлік таза ма? Яғни ешқандай налогтар, штрафтар жоқ па? Шығып қалу, мысалы 1 миллион налогтар шығып қалуы мүмкін. Ондай жағдайда уже бұл автокөліктің бағасы 9 миллион болып есептелінеді. Уже ол нарықтағы өзінің бағасы, онда уже не стоит. Ал шықпай жатқан жағдайда, яғни барлығы таза болған жағдайда уже сіз 8 миллион теңгеге бұл автокөлікті сатып аласыз. Оның барлығы тексерілу арқылы. Яғни колеса арқылы қарайтын болсаңыздар, 50% штрафтар болып қалуы мүмкін, 50% болмауы мүмкін. Осыны естеріңізге сақтайсыздар. Ал бізде сатып алудың екінші этабы бар. Бұл екінші этап сіздер үшін өте тиімді болады деп мен санаймын. Бұл ЕТП әділет порталы, міне экранда көріп отырғандарыңыз. Мысалға, міне қараңыздар, Chevrolet Cruze на повышение, Hyundai Accent понижение. Бұл порталда аукцион екі түрде жүреді. Аукцион бағаны жоғарылату повышение және төмендету понижение бойынша. Мысалға, міне Toyota Camry американец, Toyota Camry тоже 50 тұр екен. Мысалға, міне Toyota Camry 50, 8,7 миллион теңгеден на понижение, бағаны төмендету әдісімен. Бұл ЕТП әділет порталында біз бағаны 50%-ға дейін төмендете аламыз. Яғни 8,8 деп есептейтін болсақ, бағаны 4,4 миллион теңгеге дейін бұл автокөліктің бағасын түсіре аласыздар. Не болмаса 5 миллионнан Toyota Camry 40 автокөлігі бағаны төмендету әдісімен шыққан. Бағаны 2,5 миллион теңгеге дейін түсіре аласыздар. Бұл бізде алдағы уақытта ойнатылғалы жатқан лоттар. Сіздер қарапайым түрде өздеріңіздің ЕТСП кілттеріңіз арқылы осы ЕТП әділет порталына тіркеліп, кез келген қалаған аукциондарыңызға қатыса аласыздар. Енді ойнатылып кеткен бір лот көрсетейін. Бұл портал бойынша
Біз міне 1 ақпан күні Toyota Hilux автокөлігін ұтып алған болатынбыз. Бұл бізде міне қарайтын болсаңыздар на понижение, яғни бағаны төмендету бойынша 10 миллион теңгеден төмендету шыққан. Төменге қарайтын болсақ, выписка из протокола итогов. Міне қазір мен сіздерге кіріп көрсетейін. Міне бұл жерде қарасаңыздар, продан по цене 7 миллион 300 мың теңгеге. Яғни стартовый цена бізде 10 миллион теңге болған. Біз 2 миллион 700 мың теңгеге дейін бағасын түсірдік. Яғни 7-де 3 миллион теңгеге ұтып алдық. Бұл жерде мен победитель Мәдениетов Дәулет. Менің аты жөнім барлығы көрсетілген. Яғни бұл автокөлікті мен 7 миллион 300 мың теңгеге ұтып алдым. 7 миллион 300 мыңға. Ал нарықта бұл автокөліктер 9,5 миллион теңгеден жоғарғы суммада тұрады. Мен бұл автокөлікті атыма 1 аптаның ішіне шығардым. Және сатып жердім. Барлық шығындар. Ол шығын деген не шығын? Мен өзім Астанадан болып, бұл автокөлікті Атырау қаласынан ұтып алдым. Атырауға ұшып барғаным бар, жолдық шығындар тұрған, тамақ ішкен деген сияқты. Осы шығындарды есептегенде таза 1,5 миллион теңге осы автокөліктен табыс таптым. Яғни нарықтан 2 миллион теңге төмен суммада бұл автокөлікті ұтып алдым. Осы сияқты сіздерді ЕТП әділет порталы арқылы нарықтан төмен суммада алып сату мақсаты бойынша да не болмаса өзіңізге де осы ЕТП әділет порталынан іздей аласыздар. Бірақ та жаңа колесамен салыстыратын болсақ, бұл порталда тек қана наличка суммаға алу керек. Яғни колесадан қарағанда сіз әлде қайда төмен суммада ЕТП әділет порталынан ұтып ала аласыз. Бірақ та тек қана наличка суммаға ала аласыз. Бірақ та колесаға қарағанда бір плюсы қандай суммаға ұттыңыз, қалтаңыздан сол сумма ғана шығады. Және мен колесада мысалы айтып кеттім ғой, 8 миллион автокөлік тұрды нарықтан төмен суммада, бірақ та штраф наутыр шығып қалуы мүмкін дедім. Оны тексеріп алу керек. Ал бұл порталда мысалы Camry ұтсаңыз, сіз мына көрсеткен, сіз, например, міне 8-де 7 миллионнан Toyota Camry шығып тұр. Сіз осы Camry 8 миллион ұтатын болсаңыз, сіз қандай суммаға ұттыңыз, қалтаңыздан сол сумма ғана шығады. Одан артық сумма қалтаңыздан шығармайсыз. Яғни 8 миллион ұттыңыз ба, барлық штрафтар, налогтары, аресттардың барлығы осы сіз ұтқан сумманың ішіне кіреді. Және бұл автокөліктердің барлығының документтері дұрыс. Сіздер 100% кіріп, толыққан сатып ала аласыздар. Сатып алып атыңызға шығарғаннан кейін автокөлікті сатасыз ба, арендаға бересіз ба, өзіңіз тебесіз ба, оның барлығы өз еркіңізде. Жалпы мен айтып отырған осы екі портал сіздерге ұнады деп ойлаймын. Екі сатып алу жолы нарықтағы қымбат бағада төлегенше нарықтан төмен суммада осы порталдардан қарастырсаңыздар болады. Жалпы ЕТП әділет, именно ЕТП әділет порталдары бойынша қандай да бір ақпарат алғыларыңыз келсе, төменгі біздің Instagram каналдарымызды, телефон номерларымызды қалдырып қоямыз. Сол арқылы өтіп бізден ақпарат ала аласыздар. Осы именно аукцион бойынша бізде обучение, яғни аукционға қатысу, аукционға тіркелу, қалай заявка беру, барлығын біз үйретіп бере аламыз. Ақпарат керек болса, төмендегі телефон номер арқылы толықтай біле аласыздар. Бұл видео тиімді болса, достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер, комментарий жазыңыздар, кез келген сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамыз, және де лайк басып кетіңіздер.